12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Берекелі бейсенбі, түскі сағат 12:00. Түскі астарын ішіп отырған көрерменге астарыңыз дәмді болсын деп отырам. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Сонымен Муайтай жүректілер спорты деп тақырыпты алып отырмыз. Соңғы жылдары облыста экзотикалық спорт түрлеріне жататын тай боксының дамып келе жатқан айқын аңғаруға болады. Өйткені оған дәлел өңір спортшыларының әлемдік деңгейдегі және республикалық жарыстарда топ жаруы. Осы орайда біз осы муайтай спортының жеңімпаздарын, осы өлкемізде дамытып жүрген бапкерлерді шақырған болатынбыз. Ендеше таныс болыңыздар. Жәдігер Ержанов, тай боксының әлем чемпионы. Жалпы Қазақстанда осы бокс түрінен спорт түрінің негізін қалаушы десек те артық айтпағанбыз. Халықаралық спорт шебері 1998 жылы 13-ші Азия ойындарының жеңімпазы болған алғашқы қазақтың бірі, қазақ баласының бірі. Студиямызға қош келдіңіз. Және осы Жәдігер ағамыздың шәкірттері келіп отыр. Ермек Паев Арман Маратұлы, тай боксынан облыс чемпионы, Қазақстан Республикасы чемпионатының қола жүлдегері. Қош келдіңіз. Нұрас Ғабитов, Маңғыстау облысының тай боксынан 6 дүркін чемпион, сондай-ақ Қазақстан Республикасының чемпионатынан 2 дүркін күміс жүлдегері. Өте қуаныштымыз. Алихан Аяпбергенов, Маңғыстау облысы чемпионатының 5 дүркін жеңімпазы. Қазақстан спорт шеберіне үміткер, Қазақстан Республикасы чемпионатының қола жүлдегері 2023 жылы күміс жүлдегер атандыңыз. Өте керемет көрсеткіштермен бүгінгі жеңімпаздар студиямызда, хабарымыздың төрінде. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Мынау алдымызда тұрған медальдар, қола, күміс жүлдегері, белдік, я кубоктар осы бүгінгі студиямыздың сәнін келтіруде. Бұл жеңімпаз жастардың жетістігінен бөлек, алдымен муайтай спорты туралы қалың көпшілікке таныстырып өтсек. Енді 98 жылы бүкіл қазақ елін әлемге танытқан спортшылардың бірісіз, Жәдігер аға. Қош келдіңіз. Рахмет. Муайтай спортында осы бір ең біріншілердің болып Қазақстанға негізін қалаушы ретінде алып келген өзіңізсіз, иә? Ендеше осы муайтай бірінші поколение, иә, біздер. Бірінші алғашқы буын. 97-96 жылдары біз ең бірінші выездға шыққанбыз. Тайландтарға бапкерлерімізбен осы муайтай несін Қазақстан елінен барып. Енді муайтай туралы айтатын болсақ, біз Қазақстан Федерациясы 20 жылдан аса орын тауып келеді әлемдік деңгейде. Біздің Маңғыстау Федерациясы да бар ішінде. Муайтай деп жалпы негізінде Тайландтан шыққан спорт, тайский бокс деп айтылады. Ол Тайландта спорт, ұлттық спорт, как бы бұл әлем деңгейде енді жақсы деңгейге көтеріліп келеді. 1998 жылды еске алсақ, ол кезде бұл спорт түрі елімізде бірең сараң еді, иә? Ондай бір жаттықтыратын орталықтарда болған жоқ. Сіз қалай келдіңіз бұл спортқа? Кімнен естідіңіз? Енді жалпы негізінде мен бала кезімнен спортқа құмар болдым. Негізінде өзім солай бала кезімнен спортқа құмар болып, сосын осы тайский бокспен айналысқанда да Алматыда өзім федерация, біздің федерация басшысы сол кісінің, сол кезде тренер болатын, сол кісінің қол астында тренерлік жасап, әлемдік деңгейлерге шығып жүрдік. Енді 98 жылы, как бы ол кезде тайский бокс Қазақстанда енді дамып келе жатқан вид спорта еді. Сол кездерде как бы оның алдында біз әлем чемпионатына бардық, солай шығып жүрдік. 98 жылы как бы бірінші нөмір болып бардық, 5 балл болып бардық. Біздің спортшыларымыз жақсы өнер көрсетті. Сол кезде жеңіске жеттік. Қазақ еліміздің туын желбіретіп ауылға аман-есен оралдық. Кеңес одағында кезеңде өмір сүрген, балалық шағымыз сол дәуірде өтті ғой. Енді спортқа деген қызығушылық, клубтар, ол кезде бірең-саран. Дегенмен де спортқа қызығушылық дегеннің арқасында
Осында жетістікке жетіп отырсыз. Иә, енді ол кезде заман басқа еді ғой. Бал ол кезде жасымыз кетті, біздің онда болатын шамамен. Иә. Ол кездерде ондай спортзалдар дамымаған, тайский бокс деген жоқ. Қазіргі заман балдар сияқты кроссовка, перчатка деген жоқ. Зал деген 2 сағат баратынбыз залға. Ол кезде зал жоқ, жалпы негізінде сол кездерде. Енді бірақ мен өзім айтып отырмын ғой, бала кезімнен спортқа құмар болдым. Сол кездерде видеолар болатын еді ғой. Ван Дам виноват дегенде Жан-Клод Ван Дамның киносын көріп, осы спортқа ынталанып, өмірімді осы спортпен өткізіп жатырмын осы уақытқа дейін енді. Муайтай, яғни бұл бокс түрін біз қауіпті спорт түрін жатқыза аламыз ба? Жалпы негізінде тайский бокс, оның жесткий сам по себе, жесткий вид спорта. Но жастар как бы выбирает здесь, осыны қалайды. Енді бұл спорттың басқа спорттан айырмашылығы, кикбокс, тайквондо, каратэден айырмашылығы бұл жерде қолмен, аяқпен соққылардан басқа тағы да шынтақпен, дземен соққылар болады. Единоборствоның тілінен айтқанда клинчтерде ударлар болады дземен. Сам по себе, конечно, жесткий вид спорта. Но балдарға ұнайды. Жастар жиналып жатыр, келіп жатыр. Осындай ауыр соққыларға дайын болып келетін жастар бар дейсіз, иә? Дайын. Жақсы, қазір шәкірттеріңізден сұрап көреміз. Жалпы бапкерлікпен айналысып жатқаныңызға қанша жыл болды? Жалпы негізінде Маңғыстауда 5 жылдай болды, 5 жылдай шамамен болды. Енді біздің федерациямыз, осы Маңғыстау федерациясы где-то 10 жылдай болды. Шамамен енді өзім жасап жатқаным 5 жылдай болды. Точнее 5 жылдай болды. Енді алдағы уақытта біз сіздің осы әлемдік деңгейде көрсеткен жекпе-жектеріңізді көрсететін боламыз. Сонау 98-ші жылға артқа шегініш жасап, видеороликтерді көрермен назарына ұсынатын боламыз. Әзірге шәкірттеріңізбен тілдессек, мынау ортада тұрған қара белдік кімдікі? Қара белдік Арман Ермекбаев Армандікі. Бұл жақында халық аренада батыс кубогы турнирі өткен республиканский деңгейде. Ол жерде 7 қаладан қатысушылар. Сол кезде федерация басшыларымен келісіп, жекпе-жек кәсіпқой профессиональный бойлар өткіздік. Сол профессиональный бойда мен 3 шәкіртім шықты. Соның ішінде Арман батыс чемпионы атағы белбеуін жеңіп алды. Тамаша. Қандай керемет. 100-ден 100 000-нан тұлпар. Яғни өзінің шеберлігімен топ жарып шықты. Құтты болсын Арман ендеше. Бұл белдік өзіңе үлкен емес пе? Тамаша, қуаныштымыз. Енді осы спортқа, сол жарысқа келсек, жалпы муайтай спорты туралы сенің замандастарың білмеуі де мүмкін. Өз тарапыңнан түсіндіріп өтші замандастарға, бұл қандай спорт, кімдер келуі керек бұл спортқа? Сен қалай келдің? Муайтайға қалай келдің? Муайтайға? Мен сабақта жүргенде, сабақта порталасым, доспаным спортқа қатысамын депті, тайбоксқа қатысамын депті. Менде сол кезде спортқа қатысу мақсатым болды. Спортсыз жүрдім. И ол қатысты, менде артынан ер қатысып кеттім. Бұл жерде сен бірақ ешқандай ақпарат жоқ еді, муайтай деген қандай спорт түрі ол, немен айналысады деген секілді ешқандай ақпарат жоқ, тек спорт секциясына қатысу керек болып келдің, солай ғой? Иә. Сонымен алғашқы күнді еске алайық. Қатысып бастадың. Иә. Жаңағыдай соққылар алдың. Жоқ, мен бір ай жүрдім, перчаткасыз, дымсыз. Былай разминка бәрін істеймін, бірақ сосын сырттан қарап отырамын да, өзім істеймін и қарап отырамын. Сосын бір айдан кейін перчатка алып, уже содан кейін барып уже төбелес бастадым. Жақсы, жекпе-жекке шыға бастадым. Енді Арман айтып жіберейін, Арман бұл жасап жатқанда 1,5 жыл болды, тайбоксқа жүрген 1,5 жылда өте үлкен жетістікке жетті. Әрине. Келген кезінде есімде, Арман маған келіп сөйлеген сөзіне де түсінбеймін. Ағай, маған кеш емес па деп солай маған айтты да, ешқашан кеш болмайды, келгенің дұрыс болды деп. И бір жақсы жері, как бы фанат, молодец, тренировкадан қалмайды. 1,5 жылда міне кеше Орал қаласында өткен Қазақстан чемпионатына барып келді. Іріктеу біздің Маңғыстауда өтіп, Маңғыстау жеңіп, Орал қаласында
жақсы жекпе-жектер өткізіп, қола жүлдегер атанды Қазақстан Республикасына. Ол сосын енді мына Батыс чемпионатында, Батыс кубогында кәсіпқой неге келісіп қойдық, Маңғыстау атағын қорғап, Батыс чемпионатын жеңіп алды. Енді осы арманнан сұрайықшы, арман. Жаңағы бір жарым жыл ішінде бұл өте керемет көрсеткіш. Осыған дейін бір спорт түрімен айналыстың ба? Муайтайға келмес бұрын. Иә, айналыстым. Қандай спорт түрімен? Еркін күрес. Еркін күреспен, иә? Одан белгілі бір жетістікке жеткен жоқсың. Иә. Ешқандай жарыстарға барып жүрдің ғой дегенмен. Жарыстарға барып жүрдім, көп жарыстарға бардым ояқтан. Ояқта бірақ жолым жүрмеді. Ояқта 3 жыл қатыстым еркін күреске. Еркін күресте. Айырмашылық аспан мен жердей былай қарап отырсақ, иә? Бұл муайтай боксына келу, соққа алу, еркін күресте енді сәл жеңілдеу шығар. Иә, соққа алмайсың ояқта. Сенің бағыңды ашқан муайтай спорты. Иә. Ата-анаң қандай пікір айтады? Мысалы, қауіп төндіретін спорт, иә? Денсаулығыңа кейде қауіп төндіруі мүмкін. Қарсылық білдірмей ме? Қарсылық білдіреді. Мама білдіреді көбінесе. Не айтады? Басыңа ауыр соққы тиеді ғой. Сол басында мақсатсыз бардың деді маған. Иә. Басында мақсатсыз тек қатысып тек армияға дайындалып зат істеп бар деді. Барып едім да негізі. Чемпион болатын мақсат шығады. Қазір енді болды ғой, уже сен жеттің ғой, дайынсың ғой деді да армияға. Бірақ мен спортты қой дейді маған. Бірақ мен қоя алмаймын да, ошо қоймаймын даже. Тағы да жетістікті көздегің келеді, тағы да үлкен белеске жеткің келеді, солай ғой. Иә, басында мақсат жоқ, тек армияға дайындалып былай өзімді кішкене күш сезініп былай, а қазір уже болмайды қоюға. Демек бұл жерде аға сіздің еңбегіңіз де бар шығар. Шәкіртіңізді спортқа баулып белгілі бір жетістікке жеткізу арқылы осы спортқа махаббатын тағы да аштыңыз ғой. Арман тайский боксқа келіп ашылды жалпы негізінде. Қазір деген жетістіктерін көріп отырсыздар, өзіңіз, өзіміз де тренерлер де бәріміз қуанамыз. Жалпы единоборство сам по себе он жесткий же. Любой қай бір түрін алмасаңыз, ол соққылар болады, ауыр соққылар болады. А тайский бокстың ерекшелігі бұл жерде шынтақ дізе деп айтып отырмын ғой, сол өз солысымен әдемі да соққылар. А единоборство ол как бұл единоборство, сондықтан ол даже ата-аналар деп айтып отырық қой, ол білу керек та единоборствоның любой ол жеске. Но жастар выбирают, конечно, қазір единоборство жақсы дамыған, тайский бокс әлемде өте жақсы дамыған. Соның ішінде мына айта кететін жағдай, былтыр Түркия елінде өткен әлем чемпионатында 77 ел қатысты. Соның ішінде біздің Қазақстанның федерациясының атын, қазақ еліміздің артынан біздің спортшыларымыз барып, 4-ші командалық орын алды. 7 алтын, 15 күміс, 19 қола, сондай 4-ші орынға тұрақталды. Оның бәрі айтылып, оның бәрі жылдан жылға жасап атқан бапкерлеріміздің, республикалық бапкерлеріміздің еңбектері, как бы это результат, как бы 77 елдің ішінде осындай жетістіктерге жетіп, командалық 4-ші орынға алды. Жалпы негізінде біздің федерация сол Алматы қаласында, федерация басшысы менің өзім кезінде жеке бапкерім Аманқұлов Елхан ағамыз, Фархат ағамыз, сол кісілердің еңбегімен тайский бокс қазақ елінде дамып, әлемдік деңгейге еліміздің көк байрақ туын желбіретіп спортшыларымыз жүр. Тамаша. Иә, елімізде жалпы спорт түрлерінің, сонымен қатар шетелдік спорт түрлерінің түрлері дамып жатыр. Өйткені бір-біріне ұқсамайтын атаулар бірдей болса да, бір-біріне ұқсамайтын ережелер бөлек-бөлек спорт түрлері бар. Сол спорт түрлерінен де жеңіске жетіп, еліміздің атын шығарып жүрген осындай жас өркендер өсіп келе жатыр. Енді арманның осыған келген, спортқа келген тарихын білдік. Алдағы уақытта мақсаты да тағы да осы спорттың биігіне жету. Бұл спортты сөзіне қарағанда тастамаймын деген ниетті көріп отырмыз. Әрине, алғашқыда өзін өзін қорғау, сонымен қатар белгілі бір спорт түрімен айналысу мақсат болды да, енді осы спорт түрінен муайтайдан белгілі бір шекке жету, жетістікке жетуді көздеп отыр. Тамаша. Сіздердің жастарыңызда қазір замандастарыңыз түрлі зиянды әдеттерге бет бұрып,
өздерін жоғалтып алып жатқандар өте көп. Солармен салыстырғанда сіздердің белгілі бір спорт түріне мүмкін мейлі жетпесеңіздер де жетістікке, осы спортқа қатысқан қадамдарыңыз үлкен жетістік. Уақыттарыңызды босқа өткізіп жатқан жоқсыздар. Ең болмағанда салауатты өмір салтын қолданып, осындай уақытты тиімді пайдаланып жатқандарыңыз үшін мың алғыс білдіреміз. Өйткені сіздердің жетістіктеріңіз, сіздердің қадамдарыңыз, сізді көріп отқан замандастарыңыз бен аға буын, іні буындарға үлкен үлгі. Сондықтан біз осы эфирге сіздерді шақырған болатынбыз. Енді әңгімеміз бүгін 55 минут хабарымызда баршаңыздың жетістіктеріңіз, спортқа қалай келгендеріңізді айтуға уақыт көп. Соның ішінде Нұрас, мынау медальдардың ішінде де өзіңнің үлесің бар. Спортқа қалай келдің? Кім үгіттеді? Бұл спорт сенің жүрегіңе несімен жақын? Осыны айтып өтсең. Жалпы басында үйде өзім дым істемей жаттым да қалада. Сосын папа айтты, не білмей қатысып көрші деп та. Сосын барып дәт қатысасың деді. Сосын ішінде каратэ, тайкондо, бокс болды да. Сосын муайтай көрейін деп, муайтай әйел. Муайтай деген атауы қызық болды ма сен үшін? Басында түсінген жоқпын не екен. Сосын YouTube-тан қарап кішкене не екен деп үшін өмірде көрейін деді. Демек әкеңіздің ықпалы дейді иә, белгілі бір спорт түріне қатыс, үйде құр жатпа деп. Ықпал өте тамаша тәрбие. Сонымен жетістіктерінің арасында осындай бір 5-6 дүркін чемпион деп атап өттік қой иә сізді. Қазақстан Республикасының 2 дүркін күміс жүлдегері. Алғаш жеңіске жеткен кезде әкеңнің сөзі қандай болды? Алғаш дейтін мен Қазақстан Республикасының чемпионатында бірінші жарысын өткіздім. Ол жарыста жалпы өмірімде ең бірінші рет спортқа келіп тұрмын да, оның алдында вообще басқа спортқа қатысқан жоқпын. Қатысқан жоқсың. Бірінші рет рингке шығып 3 бой жасадым, сосын барып күміс, қола жүлдегер болдым. Сосын әкем мақтады, молодец деп. Бұл спорт түрін болашақта жалғастырасың ғой. Содан кейін шабытым ашылып кетті жарыстар. Ауыр соққан, шынтақпен ұрып жатады, тіземен ұрып жатады. Бүктетіліп қалатын кездер болады. Ай, осы спорт түрді қойсам бекен деген ой болған жоқ па? Жоқ, оның бәріне дайындаламыз. Жаттығудың арқасында бұл шыдамдылықты талап етеді, шыдайсыздар. Тамаша. Енді Алихан, бұл жерде ең мені таңғалдырғаны Қазақстан спорт шеберіне үміткер деген. Бұл жоғары атақ қой негізі, иә? Ғабит Нұрасты Қазақстан үміткер біздің. Спорт шеберіне үміткер. Бұл жерде отырғанның барлығы да екінші деңгейде емес дейсіз ғой. Өте жақсы. Спорт атағын алу үшін, ол үшін де көп еңбек ету керек. Еңбек ету керек. Оған жетемей де кетеді балдар қанша жыл жасап, мысалы Қазақстанда бізде чемпионат Қазақстан мақты жақсы деңгейде өтеді, әр облыстан жақсы спортсмендер келеді. КМС разрядын алу қиын. Енді шәкірттерім ерекшелігі, әр шәкірттің өзінің ерекшелігі бар. Нұрас енді айтамай кішкене отыр. Нұрас бұл қазір енді бойы менен ұзын. Маған осы спортқа келгеннен кейін маған келген кезде бойы құтақандай болатын. Нұрастың бойы құтақандай болатын, арманнан да құттай болатын. 11 жасында келді маған құтақандай болып. Бірінші жарысында мен өзім көрдім, что идет навстречу, жақсы бала, бойында қуат бар. Көрдім да, как бы, что может вытащит бар чемпионатқа. Чемпионатқа тренерлермен біздің Маңғыстауымен келісіп апардық. Атырау қаласында өтті. Үш жекпе-жек жасады. Үш жекпе-жекте қола медаль алып, сол кезде өз өзін көрсетті Қазақстан чемпионатында. Қазір енді бойы менен ұзын. Жігіттер өте тамаша салмақты, сондай иә. Ешқандай бір жаңағы мақтанушылық, жаңағы көзбаяушылықты көрсетпейді. Тамаша тәрбие беретін спорт түрі. Енді Алихан, 2023 жылы осы күміс жүлдегер атанбысың, иә? Бұл да бір үлкен жетістік. Спортқа кім баулыды ғой? Бұл спортты болашақта өз болашағыңды көресің бе? Әлде белгілі бір уақытта тастап кету ойда бар ма? Жалпы осы спорттан чемпион мира болғым келеді. Енді аумин. Келесі жыл бұйырса, Қазақстан Республикасының чемпионатын ұтып алып, чемпион мира болғым келеді. Әлем чемпионыңызға тамаша. Қандай арманыңызға жетуіңізге тілектеспіз. Болашақта қандай мамандық иесі боласыз? Жоспарлап отырсыз? Ш
Жалпы тренерский карьерамен кетсем деп болот. Бапкер болуңызга да бул бек мүмкүн, э? Дегенмен де эфирге дейинги сұхбатымызда биз заңгер болгон келет деген эстип калып едим. Сол сурап отурмун. Алихан жайлы айтып берейин. Алихан бул өзү эрекше бала. Спортчулардын ичинде. Сөйлемейт вообще, өзүм таң калып отурмун эфирге келип сөйлөп атканына. Негизинде көп сөйлемейт. Бирок керек эмес сөйлөйт, э? Спин далилдөө керек. Фанат да. Тренировкадан калмайт, эч качан бүкүл жарыштарга катышат, сондай бир боюнда күч кубаты бар. Алихан да Алматы қаласында чемпионат Қазақстанда күміс жүлде алды бізде. Бірінші чемпионатында оның алдында отборларға шығып жүрді. Одан кейін биыл Орал қаласында отборда 4 бой жасады. 4 бой жасап күміс медаль алып қалдық. Пучевканы енді бермей тұр екен алмадық. Алматының баласына беріп қойдық. Болашақта енді өзі де айтып отыр ғой, чемпион Қазақстанда боламын. Бұйырса Пучевканы жеңіп аламын әлем чемпионатына деп. Енді соған Алла нәсіп етіп жеткізсін бұйырса. Тамаша. Өте жақсы. Бұл жерде енді салмақтылық танытып отыр. Жалпы спортшылардың көбісі өзі сөзбен емес іспен дәлелдейтін жігіттер ғой. Оны біз осыған дейінгі спорттық тақырыптарымызда көріп жүрміз. Ата-аналарыңыздың да берген бағыттары дұрыс деп ойлаймыз, есептейміз. Енді алдағы уақытта болашақ мамандық деген кезде барлығыңыз да осы бапкерлік саланы таңдап отырған екенсіз, е? Солай ма? Бапкер болғыңыз келе ме? Жақсы. Бұған септігін тигізген өзіңіздің бапкеріңіз Жәдігер аға шығар. Жақсы. Енді Жәдігер мырза, жалпы бұл спортқа келу үшін мына жігіттерде келетін қатысушыларда белгілі бір мінез болу керек пе? Әлде бұл спорт түрі өзі мінез қалыптастыра ма? Бұл спорт мінез қалыптастырады негізінде. Қалыптастырады. Жалпы әрбір спорттың өзі, мінез қалыптастырады ғой. Енді ары қарай бала өзі таңдайды қай спорт екен. А единоборство, если бала единоборствода келсе, до конца жұмыс жасаса, өзі қалыптастырады. Мен өзім оны білемін да, өз басымнан өтті. Мен де ойлаған емеспін бапкер боламын деп мысалы. Кезінде байыс болдық, Қазақстан елін Қазақстан сборный Қазақстанда жүрдік, еліміздің туын желбіреттік әлемдік деңгейде мысалға. Енді карьера біткеннен кейін менде де сұрақ болды. Қандай басқа шаруалармен де айналыстым, бірақ басымда постоянно спорт жүрді да, мен бапкерлік, бапкерлікке барамын, артымнан ұрпақ қалдырсам ба дегендей ше. Как бы тренерім мен үшін бәрін жасады ғой мысалға. Астында көлігіне дейін сатты әлем чемпионатына баруға мысалға. Сондай көп мен үшін нұсқалар жасады. Енді мен де сол артында келе жатқанда өзіміздің болашақ ұрпақ балдарға сондай тәрбие беріп, балдарымыз салауаттық өмірде жүрсе деп ойлаймын да. Бала жалпы негізінде бала спортта жүрген жақсы ғой. Жалпы привычка қылып алған жақсы да мысалы. Енді сол постоянно ата-аналарға айтып отырамын, ата-аналар сұрайды мен мысалы қалай жасасақ болады. Қазіргі әлеуметте мысалы телефон көп қарайды ғой балалар. Мен айтып отырамын ата-аналарға, баланы спортқа байлау керек. Он как бы привычка должна быть. Сабаққа барып келді ма, и уже у него в голове должно быть спорт. Жалпы единоборствотан басқа да көп қой спорттың түрі, соны айтып отырмын да ата-аналарға. Сондай жалпы сұрақтарға келген кезде. Енді ары қарай енді балдардың нелеріне қосыламын. Армандамаған кеп айтады постоянно, ағай тренер болайыншы, тренер болайыншы деп. Құдай қаласа енді сабақтарын бітіріп, дипломдарын алса, бұйырса, ол конечно ол жақсы кәсіби маман деп ойлаймын. Балдар тәрбиелеп, қазақ еліміздің туын әлемдік деңгейде желбіретіп жүрген мәртебесіне жеткен жақсы деп ойлаймын ол өте. Спортта жүрген балада ол как бы дисциплина болса, как бы адам дисциплина болса, сыйластықта болады, бәрі сол спорттан шығады ғой, соның бәрі. Мысалы мен де балдарға айтып отырамын постоянно, осындай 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 деп, мысалы болмайды деп, спортпен айналысыңдар, дайындалыңдар, далада жүрмең. Жалпы спортпен айналысқан адам өмір деңгейде жол болып алда жүреді да постоянно. Спорт деген жақсы нәрсе. Демек денең шымыр болады. Спорт белгілі бір тәртіпті. Тем более единоборствода жүрсең, ол тем более өзіңе керек. Жалпы аптасына неше рет жаттығуға келесіздер? Жаттығуға жалпы жарыстар басталар кезде, мысалға Қазақстан чемпионатында бізде
күнүгө жасайбыз. Мен расписание жасайм. Энди расписание тренировки балдарга айтып, ата-аналар менен келисип жасайбыз. Как бы бизде сборго чыга албайбыз, пока сборго возможность жок чыгууга. Как есть. А өзүбүз мына Казакстан Республикасы эң основной сетка бизде турнир. Казакстан турнирге балдар кезде биз жакшы дайындалабыз. Эки күндө эки рет, а так аптасына 3 рет турнир болот. Жарыстардын алдында нагрузка жасайбыз да. Физический нагрузка, силовой нагрузкалар бар солот. Балдарды баптап, сол жарышка чыгарабыз. Я бизге хабарламалар өтө жиі келіп түсіп жатыр, қымбатты телекөрермен. Тікелей эфирде қызмет ететінімізді естеріңізге саламыз. Экранның төменгі бөлігінде WhatsApp нөмірі жазылған. Сол нөмірге хабарламаларыңызды жіберіп, осы отырған спорт саңлақтарына өздеріңізді, пікірлеріңізді, тілегіңізді айтсаңыздар мархабат. Немесе осы Муайтай спорты туралы сұрағыңыз келсе, көкейде жүрген сұрақ, сауалдарыңыз болса, бапкер Жадыгер Мырзаға қоюларыңызға болады. Сонымен 42-87 осы отырған спортшыларға алғысымды білдіремін. Маңғыстаудың Қазақстанның атын әлемге дамытып жүре беріңіздер дейді. Қауіпті спорт түрі далада энергияны шашып жүргенше барлық күш қуаттарыңызды осындай спортқа жұмсағандарыңыз дұрыс. Алға қазақ жігіттер деген. Бейнеулік көрермен жазып берген екен. 1999 саламатсыз ба? Бұл спорт түріне қанша жастан бастап беруге болады? Менің балам өте ынжық, өте тұйық. Оны ашатын спорт па дейді. Тұйық болады, я ынжық дейміз. 6 жастан бастап қабылдаймыз біз. 6 жастан бастап балдарды. Группалар бар өзі. Тым ерте емес пе 6 жастағы бала үшін? Жоқ, ерте емес, ерте емес. Жалпы ол тренерге де байланысты. Баланы основной тренировкаларда өзінің программалары бар, сол программамен жасайды. Мысалы, Құттай балдарға өзінің жасайтын программасы бар. Постепенно-постепенно нагрузка силовыйларды постепенно-постепенно жасап. Жақсы. Енді сұрайын деген маға бұл жерде мысалы Арман бір жарым жыл бұрын келді де белгілі бір керемет жетістікке жетті. 3 жыл, 4 жыл бұрын келгендер бар. Бір жарым жыл бұрын келіп бұл спортқа немесе кеш, немесе ерте деген сәттер бола ма? Кеш келу қай уақыт ол? Кеш келу деп айтамын. Кеш ешқашан болмайды. Ешқашан кеш болмайды. Ешқашан болмайды. Кеш спортпен всегда нужно. Орда бел ортадан айналысып кетуге болады. Енді бір жарым жыл, бір жарым жыл ішінде осындай нәтижеге жеткен ол деген үлкен еңбек, осына өзінің ынтасы болу керек, баланың бойында күш қуатын еңбек, тренер тыңдаса жетістіктерге жетеді. Арманның бір жақсы жері бұл, балдар жарысқа шығарған кезде сүйгін жерде отырасың ғой, ол айтқан нәрсенің бәрін жасап отырады да, түгел жасайды. Сондай жасаған кезде нәтижелерге шәкірттерің жетеді. Балдар бар, жақсы жасайтын балдар, бірақ рингке шыққан кезде сасқалақтап жасаймай қалады көбісі. А есть ребята, которые дорабатывают, хороший бәрін жасайды, жасайтын жерде жасап, ұратын жерде ұрып. Демек, бұл спортқа келген кезде де белгілі бір мінезбен, жаңағыдай тәртіппен келу керек қой, өзінің ар жағында деген дегеніне жетпей қоймайтын мінез болады. Мінездер бар. Мінездер бар. Сол мінездермен осында жетістікке жетіп отыр. Осында атап өту керек. Жалпы бұлар деген салмақ қуады ғой, спортшылар. Әрбір спортшы салмақ қуады, мысалы, 4 кг болады, 5 кг болады. Сол кезде қастарында постоянно жүресің, білесің, кімге қалай подход жасау керек, кіммен қалай сөйлесу керек, ол да как бы психологический тренердің жұмысы. Мысалға физический нагрузка беретін жерде физический жасайсың, недоработка, доработ етесің, айтасың, түсіндіресің, бәрін жұмыс жасап отырасың. Жалпы негізінде олай. Нагрузка жарысқа дайындалған кезде көп мазаламаймыз, бірақ негізінде олар деген салмақ қу оның бәрі оңай нәрсе емес. Айтып, ата-аналарға мен келісіп, ата-аналарды ескертіп, осындай болады, осындай 11-де жатып ұйықтау керек, обязательно таңертең 7-те тұру керек, бәрі расписание четкий болу керек, бала тренировкаға болды. Ата-анаңды қолдау бұл жерде керек. Конечно, ата-аналармен жұмыс жасаған өте жақсы. Ата-аналар өздері жұмыс жасау керек балдармен. Жарыс алды демек, ата-аналарға айтасыздар ғой, ұрыспаңыздар, көңіл күйіне тиіспеңіз. Обязательно, обязательно. Жарыс алда, стрессте жүр, иә? Алдын ала ата-аналарға келісіп айтасың, осылай деп.
жас болады, үлкен жас болады, осылай адбор болады, Қазақстан болады, балады, дайындалады, бағалаңыздар, тамағы, жататын, ұйқысы, жақсы. Көбіне жаттығудан қалыс қалмауға тырысасыздар ғой негізі. Енді көрерменге де түсінікті болу үшін сонымен қатар сонау 98 жылға шегін жасап, өзіңіз осы муайтай спортынан қалай өнер көрсеткеніңізді Азия ойындарына бір шегін жасап роликке тамашалайық, көрерменнің назарына ұсынсақ. Айтай жүректілер спорты бүгінгі біздің тақырыбымыз қымбатты телекөрермен. Жаңа ғана бейнероликтен тамашалағаныңыздай, бұл спорт түрінің қандай жаттығуды, қандай шеберлікті талап ететін спорт екенін байқадыңыздар. Жаңа ғана 2001 жыл 98 жылға шегін жасап, өзіңіздің өнер көрсеткен сонау спорттың дамыған саласында енді тәй-тәй басып келе жатқан спорттан қазақтардың ішінен алғашқылардың бірі болып, қазақ баласы алғаш рет осы өзге елдерде өнер көрсетіп, елімізді тамытып жатқаныңыздың айқын көрінісін көрдік бейнероликтен. Енді аға, бүгінгі таңда бапкерсіз осы спорт түрін білгеніңізбен бөлісіп, артыңыздан шәкірттерді әлемдік деңгейде дайындауға барыңызды салып жатырсыз. Жалпы сіздің клубта қанша спортшылар бар, және олардың қаншасы жетістікке жеткен? Қазіргі таңда өзім клубымда 80-ге жуық балым шәкіртім бар. Жалпы негізінде біздің Маңғыстауда нақты айтатын болсақ, үш клуб бар. Біреу өзінде, екеу Ақтауда, ета бір 200-дей шәкіртіміз бар общий федерациямызда. Сол 200 шәкірттерімізді өзіміз турнир жасаймыз, ішкі чемпионат адбор дейді ғой. Қазақстанға сол кезде адбор жасап, іріктеу жасап, балдарды ары қарай Қазақстан чемпионаттарына, жастарға алып барамыз, іріктеу жасап. Енді қазіргі таңда бізде ең бірінші жалпы айтатын болсақ, осы жас спорт, негізінде тайбокс бұл Маңғыстауда жас спорт. Қазір енді осыны маршалап алға итермелеп жатырмыз. Құдайға шүкір, ағаларымыз көмектесіп жатыр, бауырларымыз қолдап жатыр. Кейбір балдарда финанстар да болмайды мысалға. Сол кезде ағаларымыз айтып, солар қолдап, ата-аналар қолдап, әйтеуір тартпалап сөйтіп жарыстарға шығамыз. Енді ары қарай балдарда қазір жоспарлар көп жасайтын, ары қарай жұмысымызды жалғастырамыз, жасаймыз. Енді өзіме келетін болсам, біз деген ең бірінші тайбокстың составымыз Қазақстанда ең бірінші біз 96 жыл Таиланд еліне бардық. Ең бірінші сол кезде әлем чемпионатына бардық, біздің бапкеріміз алып барды. Содан кейін 2000 жылдан бастап уже біздің Қазақстан федерациясы Алматы қаласында құрылды. Қазіргі деңгейде бүкіл республиканың спортшылар, бүкіл республикада бапкерлеріміз бар, өзіміздің командамыз бар. Әлемдік деңгейде Қазақстан өзінің орны бар, жақсы орны бар, жоғары орны бар. Кешегі
Турция елінде жастар мен жас өспірімдер арасында өткен әлем чемпионатында біздің қазақстандық спортшыларымыз оны дәлелдеді. 4-ші командалық орын алу деген ол 77 елдің арасында үлкен нәтиже. Ол үлкен тренерлеріміздің жетістігі, еңбегі. Соның бәрі еңбек пен жеңісте солай жетіп отыр. Сізге осы жерде 28-20 керемет ұстаз Қазақстанда мықты спортшыларды шығарғанына үлкен алғыс білдіреміз деп көрермен өзінің тілегін жазған екен. Рахмет, рахмет. Сәлеметсіздер ме, Маңғыстау каналы. 16 желтоқсан тәуелсіздік алған күніміз құтты, қайырлы болсын. Жәдіген Мырза, іске сәт, шәкірттеріңіз үмітіңізді ақтасын, жетістік мен жеңістер көп болсын. Өрлеу кешенінде сабақ өткізіп, жүргендеріңізді өз көзіммен көргенмін. Менің ұлым Сапарбаев Жақсылық Тайквандо КТФ спортымен айналысатын еді. Мықты бапкер, өз спортының нағыз маманы десем де болады. Мұнайлы ауданы Батыр ауылы көп балалы анамын, атым Қамажай деп 70-65 соңғы нөмірі өзінің тілегін арнаған екен. Танысыз ба ананы? Ата-аналар көп, жалпы қолдайтын. Қолдайтын ата-аналар бар, тілегін жаудырып жатыр. Қапыда қалмаңыз, қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Экранның төменгі бөлігінде WhatsApp желісінің нөмірі жазылған, хабарламаларыңызды жолдап, осы спорт бойынша сұрақтарыңыз болса, немесе келген спортшыларға тілегіңіз болса, мархабат, хабарласып, немесе хат жолдаңыздар, мен міндетті түрде тікелей эфирде оқып беретін боламын. Жігіттерді сөзге тартайықшы. Енді, сөйлей-сөйлей шешен боласың, көре-көре көсем боласың дейді. Бұл эфир тікелей эфир болғандықтан, әрине, кішкене қобалжуда бар шығар, кейбір ойымызды жинақтай алмай да жатқан шығармыз дегенмен де, бұл көрерменге экранның ар жағында отырған сіздер секілді замандастарыңыз қызығып отыр. Қарап отыр. Бұл спорт түріне қалай келсем екен, қазірден бастасам бола ма деген секілді. Сонымен қатар жаңа салмақ қууды айтып жатты бапкерлеріңіз. Осы қазіргі таңда мына фастфуд деген бар, мына тамақ жемейтін жастар өте көп, денсаулығы әлсіз жастар көбейіп бара жатыр. Әскерге бара алмай жатқанның барлығы қазір денсаулығында кінәраты бар. Сіздер белгілі бір тағамды немесе жаңағыдай режим, диета деп жатамыз, ұстанасыздар ма? Тамақ режиміне керекші, қандай мәзіріне, ас мәзірлеріңіз қандай? Жарысқа дайындалған кезде, салмақ қойған кезде көп майлы жемейміз. Нанды кішкене азайтамыз, жемесек деп отырмын. Әлсіреп тастамай ма? Әлсіреп тастағанда, оның орнына одан да пайдалы тамақтар жейміз. Фрукты, малина жейміз. Жарысын алында. Ет жейміз, майлы мес ет жейміз. Майлы. Солар күш береді. Фастфуд жейміз ба? Шындарыңыз айтыңыздар? Фастфуд жемейді. Жоқ. Фастфуд. Ішінде зиянды заттар көп ол. Сен шаршатып сәт жарысын алында. Жарысын алында. Жарысқа дейін. Дейін емес, кейін де. Жарыс емес күндері, еркін уақытта дейін алыс алып тұрады жарыстар енді өздеріңіз. Жалпы тамақ мәзіріңізде қандай тағамдарды жейсіздер? Сүйікті тағамын. Арман. Плов. Палау жейсің. Майлы тамақ қой. Сонымен қатар тағы да. Фастфуд жейміз бе арасында? Арасында жарыс жоқ кезде жейміз. Былай тамақ талғап жейсің бе? Таңдап. Иә. Жоқ, таңдамай. Таңдамайсың. Өте. Табет жақсы ғой. Жарыс жақындағанда нагрузка көп болады, сол кезде ет көп жеу керек болады. Етті өнім... Әлсіз болмаған. Қазы үшін. Етті жейміз ғой. Қазы жейміз. Қазы жастар ет жемейтін секілді. Сондай бір әлсіз, жаңағыдай денсаулығында кінәраты көп. Мен мына риза болғаным, Арман ол спортқа келген кезде әскерге дайындалу үшін деп. Әскер енді жігіттердің ортасы, өзін өзін қорғай білу керек. Өзі әскерге дейін шыңдалу үшін бұл спорттарын таңдаған екен. Қазір енді көпшілік әскерде қашып жүр ғой. Белгілі бір себептер де бар шығар. Дегенмен де осындай бір ынта қойып, елімді, жерімді қорғаймын деген мақсат қоюдың өзі де бір үлкен бір төбе. Дәл сол сияқты, сіздер бұл спорт түрін дамытушы ретінде ас мәзіріңізде қандай дүниелерді қосасыздар? Сүйікті тағамыңыз? Сүйікті тағам көп, жалпы бірақ бешбармақ жақсы көремін. Тамаша, қазақтың етін жақсы көресіз. Жақсы. Ал Алихан? Мен де сол бешбармақты жақсы көремін. Жақсы. Қазір фастфудқа көбірек көңіл бөліп, осы ұлттық тағамдарды жемейтін жастардың да көп екенін білеміз. Сіздердікі одан да жақсы екен. Жақсы, сәттілік серіңіз болсын, жас спортшылар деп көрермендер айтып жатыр.
Сәлеметсіздер ме? Бұл спорт түрі өте қауіпті емес пе? Жаңа ғана видеороликтен көргенмін, басқа ішке тебеді екен ғой. Бұл несімен пайдалы адам денсаулығына деп жатыр. Соққылар алғаннан кейін, жарыстардан кейін денеде ауырсыну сезімдері бола ма? Оны қалай жеңесіздер? Ол жарыста жекпе-жекте ол сезілмейді, бірақ кішкене бір-екі күннен кейін сезіледі. Денеде ауырсыну болады, иә? Қатты емес, шыдау болады. Енді спорт болғанда сондай болады. Шаршы алаңға шыққанда, шығар алдында қобалжу бола ма? Болады міндетті түрде, иә? Бірақ жеңемін деген одан көбірек болады. Ойлау көбірек. Жақсы, алғыс айтқым келеді осы тренерге. Рахмет, менің де немерелерім де спортпен айналысады дейді. 19.05. Бүгінгі көрермендеріміз белсенді, тамаша. Бары де осы шәкірттеріңіздің бапкер болғандықтан сізге алғысын білдіріп жатқандар көп. Рахмет. Иә, енді жігіттер, не айтамыз? Мына сізді көріп отқан замандастарыңыз бар, достарыңыз бар, мектепте оқып жүргенде де сұрайтын шығар, иә? Не бары 17-18 жастағы жас жеткіншектерсіздер. Не айтамыз жігіттерге? Бос уақытты қалай тиімді пайдаланамыз? Спорт бізге не үшін қажет? Қазір уақытта ондай электронный темекі шегетіндер көп болып кетті жастар арасында. Сол жалпы зиян, соны шекпеген дұрысыңыз. Зиян екенін қайдан білесіз? Зиян енді оқыдыңыз ғой, иә? Сыртында өзі жазылып тұрады ғой, зиян деп. Телевизорларда көрсетеді. Зиянын адам шеккеннен кейін мысалы басында білінбейді ол, бір 10 жылдан кейін жиналып қатты бір ауруға әкеледі, рак деген. Дұрыс айтасыз. Неліктен осындай жастар бейім деп ойлайсыз? Неліктен осы темекіге, жаңағыдай зиянды әдеттерге бейім келеді? Енді оны телевизордан көріп істейтіндер ғой, интернеттен көріп үлкен адамдар істеп жатады еліктеп. Бар ғой айналаңызда, иә? Негізі көріп жүрсіз, достарыңыз бар осындай. Енді жігіттер болған соң айтпайтын шығарсыздар дегенмен де осындай дүниелерден аулақ болуға сіздер шақырасыздар. Яғни қанша бос уақыт болған сайын сондай зиянды әдеттерге бейімдеу келе береді. Сондықтан да осындай спортқа баулыса, жаңағы энергияны басқа дүниеге ауыстырса, осындай әдеттерден аулақ болуға болады. Иә? Сабақ үлгерімдеріңіз қалай? Жақсы. Бес па? Барлығы? Барлығы емес енді. Араласқа 4-тен 5 жалпы. Қай сабаққа, қай пәнге бейімсіз, жақсы көресіз? Мен онда қатты жақсы көретін нем жоқ. Пән жоқ? Пән жоқ. Бәрін бірдей жақсы көремін. Бәрін бірдей. Жақсы. Арман, қай сабаққа, пәнді жақсы көріп оқисыз? Қызығушылығыңыз басым? География. География. История. Тарихқа жақсы көресіз, иә? Жақсы, тамаша. Ал Алихан? Мен ағылшын тілін жақсы көремін. Тамаша. Алихан, ағылшын тілінде жақсы сөйлейсің бе? Жалпы. Жақсы. Тағы бір жақсы дейді. Ай, айналайын, дұрыс, электронды темекі рак болады, осы қазір көбейді осы рак деген дейді. Жақсы дейді. Болат Ақтаудан пікіріңізбен келісіп жатыр. Тренерге рахмет, спортшыларымызға үлкен жетістіктер тілеймін дейді 26-36. Жақсы. Мына жігіттерден болашақты көруге болады. Осындай жігіттер бар кезде болашағымыз жарқын дейді. Айналайындар, осы алған беттеріңізден таймаңыздар. Спорт өмір серігі деп жазған екен. Жақсы. Көрермен 22-26. Саламатсыздар ма? Бүгінгі жігіттерге қарап риза болып отырмын. Әскерге бару керек, шыңдалу керек. Ең бастысы ештеңеден қорықпау керек дейді. Шынымен де бұл спорт түрін таңдағаныңыздың өзі жүректің батырлығы деп есептейміз. Жақсы аға, енді бұл жерде хабарымыздың аяқталуында санаулы минуттар қалған екен. 90 ауыз сөзін толықтай түйін жасайтын сәтте келіп жетті. Бұл спортқа кімдер келу керек, кімдерді әкелу керек, ата-аналар көріп отқан болса, ақыл кеңесіңіз. Енді жалпы 6 жастан бастап қабылдаймыз. Ол ешқашан единоборство спорт ол шектетпейміз, балаларды болады болмайды демейміз, көреміз. Баланың басын қайтармау керек жасаймын деген ата-аналарға да айтатыным сол, айтып отырамын постоянно, балаларды спортқа беріңіздер деп. Спортта жүрсе жақсы болады балда. Қазіргі балдар көбісі телефон ойнайды ғой, мысалы телефон ойнайды, сол сылтаулары көп та. Ал спортта жүрсе тренерлермен жұмыс жасайды, бұл шынығады, как бы ауру сондай пәле бөтерден кішкене
алыста болот. Сондуктан постоянно айтып отурам ата-аналарга да, ата-аналар менен акылдашкан кезде. Спортка жүргөн жакшы бала, ал жакшы тарбия менен өсөт, алдында болочок өмүргө деген үлкен кадам менен жол алат. Сондуктан как бы спорт менен всегда айналышуу керек дейсиз. Бирок ден саалыгында бир белгилүү бир акаулар болот болсо айтатын чыгарсыз, э? Бул спортко кимдер катыша алмайт? Жалпы болот, ондай жагдайлар келет, айтабыз, осылай-осылай. Катыра анемия дейт. Кан азыгы балдар келет, сөйлемейтин балдар болот, мисалга. Эч ким менен сөйлөшүп, единоборство кегенде алар ашылат. Менде сондай жагдайлар болду, көп болду, мисалы сондай жагдайлар. Сөйлемейтин ата-аналар айтат, мисалы, мына балам сөйлемейтин деп вообще тай боксқа барып сөйлеп кетти ғой деп айтып жатат. Как бы қандай керемет. Поэтому сондықтан енді как бы енді бала деген спортқа барса ашылады ғой, как бы үйірме көреді, балдар ұрып жатыр, теуіп жатыр, как бы потенциал көтеріледі, сондықтан спортта жүрген бала жақсы деңгейде. Бул спорт штамды болууга тарбиелей ме? Алде штамдылардын кирүү керекпи? Единоборство бол нагыз тарбиелейтин единоборство бол спорту. Тай бокс тем более. Муай-тай бол очень жесткий сам по себе вид спорта. Он бар билет. Бастапкыда кез келген адамга кыйын болот солай го? Кыйындоо болот. Кыйындоо болот. Ата-аналарга кеңеш бар ма ошол жерде? Алып келдиңиз ба балаңызды бир ай бою ошо спортка шыдаңыздар. Бала менен болсо сиздер де шыдамдык таңдаңыздар. Жалпы ол былай ғой, мысалы кейбір ата-аналар балдарын алып келген кезде бір ай екі айда хотят результат видеть баладан. Ол бала болмайды, олай ашылмайды. Бала бір ай екі ай адаптация жасау керек, кругозор дейді, видение, оның бәрін көру керек, зал тасу керек, ашылу керек ол где-то. Жарты жылдан кейін бастап результат көрсете бастайды да. А бізде төрт ай сайын жарыс жасаймыз, мысалы если ребенок подготовлен, мы его конечно жарысқа шығарамыз. Ол жарысқа шықса бала как бол ашылады, жарыс деген опыт қой балаға. Опыт көреді, ашылады бала, өседі да бала, өзгереді, самооценкасы өзгереді, тренировкаға ынталанып тұрады постоянно, сондай болады. Жалпы менің балам нәзік, менің балам ондай деп баланы бөліп жарудың қажеті жоқ. Наоборот, бала ол залда жүрген жақсы, залда жүрсе ол ашылады постепенно постепенно, потому что он по любому үйренеді да, үйренеді. Поэтому мен всегда өзім айтып отырамын осылай, залда қай бір спорттың түрі болмасын, залға беріңіздер балаларыңызды, залда жүрсін. Залда жүрген бала ол денсаулығы да мықты болады. Мықты болады, иә. Жаңағыда сөзіңіздің барысыңызда айтып қалдыңыз, сіз сонау жарыс 98-ші жылдары бапкеріңіз де өзінің көлігін сатып жарысқа қатысуға өз қаражатынан көмектескен екен, иә? Мен ондай жағдайлар өте көп болды. Мен Қазақстан, бізде Қазақстан чемпионатында сондай сол кездерде өте мықты балдар болды. Алматыда жүрген кезімізде мен өзім оқып сол кездерде чемпионат Қазақстанда өткен кезде өте мықты балдар, бізде үлкен отборлар болады. Сол кездерде отбор жеңіп алған кезде как бы сол кездерде жағдайлар болмады да, спонсорский поддержкалар. Сол кезде өзім тренерім сондай жағдайлар жасап мен үшін шетелге алып барып, талай жарыстарға өзінің қалтасынан алып барып, форма жағынан да көмектесіп постоянно бізді қолдап. Ал қазіргі таңда бұл спорт түріне мемлекеттік қолдау бар ма? Мемлекеттік қолдау бар. Әлде сіздерде осы демеуші іздейсіздер ме? Арасында іздейміз демеуші. Мына айта кетейін деп едім, осы жақында 24-26 қараша аралығында өткен халық аренада өткен Батыс кубогінде біздің Маңғыстауда қалалық акиматтың мәдениет және дене шынықтыру управление облыс спорттан көмек тиіп болды. Оларсыз ондай бұндай үлкен шаралар болмайды, поэтому қолдау көрсетіледі. Арасында енді болады, но обязательно управление спорт олар бізге қолдау көрсетіп жарыстарға спорт басқармасына хабарласасыздар, ниеттеріңізді айтасыздар, қолдап жіберіп отырады жарыстарға. Енді біз как бы молодая команда болғаннан кейін енді қазір әлемдік деңгейге енді ынталанып балдарымызды жасалып тренировка жасап жеңістіктерге жетіп бұйырса мақсаттарымыз көп. Бұл балалар ертең белгілі бір шетелге шығатын болса ата-аналар тарапынан да көмек керек болатын шығар, иә? Қаржылай көмек. Жалпы негізінде если отбор выигрывает чемпионат Қазақстанда, бізде чемпион Қазақстан болу керек. Әлем чемпионатына бару үшін бірінші задача бізде чемпион Қазақстан болу. Чемпион Қазақстан болсаң как бы ол
путевканы үкмет қолдайды. Мемлекет қолдап. Мемлекет қолдап, тренер мен шәкіртті жіберіп отырады. Иә. Ал ата-аналар олар енді өздері как бы қарайды. Кейбір ата-аналар мысалы өзінің баласын жібергісі келеді, жақсы балдар сондай бір жағдайлар болып қалған кезде ата-аналар сарапынан да көмек көрсетіп, көмек көрсетіп отырған жақсы көп, иә, ондай жағдайлар. Сіздер жарысқа барғанда ата-аналарыңыз қарап қолдау білдіріп отыра ма? Иә. Қарап отырады, иә. Ал басқа қалаларға барғанда ертіп бара ма қастарыңызға? Жоқ. Ата-ананың қолдауы қаншалықты маңызды сіздер үшін? Әлде спортты қарамай отырған, ата-аналар қарамай отырған кезде жетістікке жетесіздер ме, біліп сырымен бөліссеңіздер? Әсер етпейді маған. Қарап отырған, қарап отырған. Қолдайды, бірақ қарап тұрса да, қарамаса да әсер етпейді. Барынша күш-жігеріңізді, фокусыңызды осы жекпе-жекке саласыз, иә? Жақсы. Енді кейбір балалар ғой, әкем қарап тұр екен деп қобалжып қалатын, иә? Ондай емес. Бар ойыңызды саласыз. Жақсы, тамаша. Сонымен қатар Нұрас. Жалпы маған да сондай. Ата-ананың қолдауы қажет қой. Қажет, иә. Бірақ қарап тұрса ондай сасып қаламын деген жоқ та. Өзімнің мақсатым бар, соны жасап жеңу керек болды. Өте жақсы, тамаша. Алихан, сөз соңында не айтамыз? Ата-анаға алғысыңыз болса, мархабат. Жалпы басқа қалаларға жарысқа барғанда мен папам анай видео звонокпен мен бойым қарап тұрады. Достарыңызға хабарласып, сіздің жекпе-жегіңізді WhatsApp арқылы, видео арқылы қосып тамашалап отырады. Қанша уақыт ұзаққа созылса да тамашалап отырады. Мінекей қолдау, мінекей жанкүйерлік. Жақсы. Одан кейін жеңіске жеткен кезде немесе белгілі бір жеңіліс тапқан кездегі әкенің сөзі қандай? Мысалы, жеңсем, әкем, анам, андай достар бәрі жазады, андай поддержка беріп, молодец там. Андай қолдау көрсетеді, иә? Аха, мақтайды. Ал жеңіліп қалған кезде қандай сөздер айтып жұбатады, әлде сөге ме? Маған поддержка береді, ничего, бәрі алда деп. Алда өмірің, болашақта жеңіске жетесің деген секілді ешқандай ұрыс керіссіз, иә, үнемі қолдап отырады. Тамаша. Осы бапкерлеріңіздің ата-ананың қолдауының арқасында, өздеріңіздің табандылықтың арқасында осындай жетістікке жетіп отырсыздар. Бәрекелді. Сіздердің істеріңіз көпке үлгі. Хабарларымыздың аяғында да хабарласып жатқан көрермен бар, дегенмен де оқып өтейін. Санаулы минут қалса да 42-87. Жәдігер мырза, сіздің спорт клубыңыз қайда орналасқан және балам 6 жаста, тым ерте емес пе, пара берсе бола ма деп жазыпты. Болады, болады. 6 жаста тым ерте. 28-ші микрорайонда біздің клуб, Өрлеу спорт кешені сол жерде орналасқан. Болады, 6 жастан бастап қабылдаймыз. Бізде детская группа бар. Детская, юношеская, взрослая группа бар. Болады, қабылдау. Жақсы. Енді тағы бір хабарламаны оқып өтейік. 19:05 өз баласын бауырына бәрі адам қолдайды ғой. Балаң ғой. Түсінбедім. Бізде баламызды қолдаймыз деген екен. Жақсы, түсінікті. Рахмет көрермендер, хабарламаларыңызға жеткізіп, айтып бердім, оқып бердім. Бүгінгі жас спортшыларға өзінің тілектерін айтып, қанаттарын қатайтып жатқан көрермендер өте көп. Рахмет, ризамыз. Сіздерге шығармашылық та, сонымен қатар алдағы жарыстарда үлкен жетістіктер тілейміз. Келесі эфирлерде одан да биік әлем чемпионы деген атақпен жүздессек, сұхбаттассақ деген ниет бар, тілек бар. Осы спорт түрін дамытып, Қазақстандағы барлық ер азаматтарды спортқа баулып жүрген бапкерлеріңіз Жәдігер мырзаға алғысымыз шексіз. Біз осымен хабарымызды аяқтаймыз. Бүгінгі көрермен бұл спорт түрін туралы ерекше қырларымен танысты, жетістікке жетіп жүрген балаларды көрді. Титтей де бір ой салған болсақ, бұл біздің мақсаттың орындалғаны. Салауатты өмір салты, бұл біздің өмірлік ұстанымымыз болу керек. Спортпен әрқашан айналысу керек деген тілекпен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Эфирде қайта көріскенше.